Параграф 49. Функция графиктік төгестігі бет ойыстығы. Иілу нүктелері. 49-да 4-ші есеп. Бізде берілген y тек x куб плюс 4x. Біз осыдан 2 рет туыдды алабыз. Бірінші туыдды бізде 3x квадрат плюс 4 болады. Тағы да туыдды алабыз. Сода 6x минус 0 болады. 6x тең 0-ге, x тең 0-ге. Мұнда 0-ды белгілейміз. Минус x пен 0 аралығы теріс, ал 0 мен плюс x аралығы бізде оң болады. Сонда минус x 0 аралығында бізде дөңестігі жоғары қарайды. Дөңестігі жоғары. Ал 0 бен плюс x аралығы бізде дөңестігі төмен. Иілу нүктесі бізде x біз 0-ге тең. Енді бастапқы функцияға барып қоямыз. Сода y тең болады. Мұндағы 0-ді кубы минус 4 көбейтілген 0. Демек y 0. Бізде m деп алайық иілу нүктесі. X бізде 0, y те 0. Яғни x 0-де, y 0-де бізде иілу нүктесі болады. Келесі 49-да 5-ші есеп. y тек x куб плюс 5x минус 3. 2 рет туыдды алабыз. 3x квадрат плюс 5. Ода тағы туыдды алабыз. 6x болады. 6x тек 0-ге, x тек 0-ге. 0-ды белгілейміз. Минус плюс. Мұнда да минус x пен 0 аралығы дөңестігі жоғары қарайды. Ал 0 бен плюс x аралығында дөңестігі төмен қарайды. Яғни дөңестігі жоғары функцияны біз дөңес деп атаймыз. Ал дөңестігі төмен функцияны ойыс деп атаймыз. Келесі 49-да 6-ші есеп. Мұнда y берілген. X минус 2 көбейтілген x плюс 1-дің квадраты. Осы бізде иілу нүктелері табу қажет екен. Бірінші туындыларды табайық. X минус 2-дің туындысы көбейтілген x плюс 1-дің квадраты плюс x минус 2 көбейтілген x плюс 1-дің квадратының туындысы. X минус 2-дің туындысы да бізде бір шығады. Оны жазбай қойсақ та болады. X плюс 1-дің квадраты плюс мұнда x плюс 1-дің квадратының туындысы 2 көбейтілген x плюс 1 және де бұнда көбейтілген x минус 2 бар. Үсте тағы да туындылымыз қажет. Бұнда x плюс 1-дің квадраты өз жазып қояқ. X плюс 1-дің квадраты плюс бұндағы екі жақшаны көбейтсек және 2-ке көбейтсек бізде x-ке көбейтсек x квадрат, 2-ке көбейтсек 2x квадрат. X-ке көбейтсек минус 2x болады. 2 бен минус 4x. 1-ді x-ке көбейтсек x плюс 2x минус 2 минус 4. Үстен туынды аламыз. Бірінші x плюс 1-дің 2 дәрежесінің туындысы плюс бұдағы 2x квадрат минус 4x 2x айтсақ 2x минус 4-дің
туындысы тең болады 2х плюс 1 плюс туындысы 4х минус 2 болады. Жақшаны ашсақ, 2х плюс 2 плюс 4х минус 2 тең 6х болады. Мұнда 2 бен 2 жойылып кетеді, сонда 6х болады. 6х тең 0-ге. Х тең 0-ге. Х бізде 0-ге тең болды. Енді y тең деп, дағы бастапқы функцияға х-тің орнына 0-ді қойып шығамыз. Бірінші бізде 0 минус 2 көбейтілген 0 плюс 1-дің квадраты. Минус 2 көбейтілген 1-дің квадраты бізде 1 болады, тең минус 2-ге. Яғни біз иілу нүктесін m деп алайық. X 0-де, ал y-іміз минус 2-де иілу нүктесі болады. Келесі 49-да 8-ші есеп. Бізде бірінші берілгені y тең x минус 4-тің 5 дәрежесі плюс 4 көбейтілген x плюс 1-дің. Осыдан екінші ретті туынды аламыз. Бірінші туындысын алсақ, 5 алдына түседі. 5х минус 4. 5-тен 1 азайтылады, яғни 4 дәрежесі болады, плюс және де егізде көбейтілген x минус 4-тің туындысы болады. Ода 1 шығады, сондықтан оны жазбай кеттім. Плюс бұнда туынды 4 болады. Енді осыдан дағы да туынды аламыз. 4 алдына көбейтіледі. Сонда 20 көбейтілген x минус 4-тің 3 дәрежесі. Мұнда 4 0 болып кетеді. Осылай қалады. 20 көбейтілген x минус 4-тің 3 дәрежесі тең 0-ге деп аламыз. X тең 0-ге. Бізде x 0-ге тең болды. Иілу нүктесі тауып алайық. Ол үшін y табу керек. Бастапқы функцияға дағы x-ті мәнін апарып қоямыз. Сонда 0 минус 4-тің 5 дәрежесі плюс 4 көбейтілген 0 плюс 1. Бізде мұна жерде x-іміз 4-ке тең болады. Сонда бұнда 4-ті апарып қоямыз орнына. Бұнда да 4 болады. Сонда 4-те 4 азайтсақ 0 болады да, 0-дің 5 дәрежесі бізде 0 болады. 4-ке 1-ді қоссақ бізде 5, 5-ті 4-ке көбейтсек 20 болады. Яғни m x-те 4, ал y-те 20 нүктесі деп иілу нүктесі болады. X-ті бойда 4-ті белгілейміз. Минус, плюс болады. Келесі екіншісі. Y тең x-тің 4 дәрежесі минус 8x-тің кубы плюс 24x квадрат. Екі рет туындысын табамыз. 4x куб минус 24x квадрат плюс 48x. Тағы да туынды аламыз. Сонда 12x квадрат минус 48x плюс 48 болады. 12-ке қысқартып тастайық. Сонда x квадрат минус 4x плюс 4 қалады. 0-ге теңестіреміз. Дискриминант тапсақ, 16 минус 4 көбейтілген 4 тең болады 0-ге. X тең 4 минус 0 бөлген 2 тең болады 2-ге. Яғни бізде x 2-ге тең. X 2-ге тең. Мұнда бірден беріп көрейік. 1-дің квадраты бізде 1 минус плюс болады. Мұнда да плюс. Демек, бізде мұнда иілу нүктесі болмайды. Иілу нүктесі жоқ.